Армысыздар, Ербес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамитқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Құс тұмауынан соң жеке шаруашылықтағы 250 қаз, үйрек және тауықтың көзі жойылды. Березовка ауылы тұрғынына шығынды қайтаруға уәде етті. Шенеуніктер әлеуметтік желілердегі көмір тапшылығы туралы шағымдарға жауап берді. Облыстық психикалық денсаулық орталығы палаталарында тіпті жылытқыштарды қосқанда бар болғаны 16 градус жылы. Кого-то нет родственников, в силу того, что кто-то районный. Вот, и поэтому они находятся постоянно здесь. И постоянно вот в таких вот холодных условиях. Мақты тұлға Павлодарда Зара Қожахметованың құрметіне ескерткіш тақта ашылды. Жаңа жылды ғажайыптар. Телебингода бар болғана 2500 теңгеге 2 пәтердің ұтыс ойыны. Және ақшалы жүлделер жауыны. Мерекелік тираж 2022 жылдың 2-ші қаңтарында. Телебинго билеттерін қаланың сауда орталықтарына немесе онлайн сатып алыңыздар. Толығырақ жұлдыз.кз сайтында. Риясыз әңгіме. Бүгінге дейін ешкімге айтқан жоқпын. Жас. Жалғызы бастағанамын. Өзім арманым болатын осы жүргізуге, жастарды бір ұйымшыл қылдырып, бір шараларды өткізуге. Жай ғана арманым болады. Жұмыс бастылығын жеке өміріңе кедергі келтірмей ма? Бір уақытта келтірді, иә. Мемлекеттік қызмет, саясат, қоғамдық жұмыстар қиын болады деп ойлаймын. Олай отыра алмаймын. Әйел қырық жанды деген сөздің жаны бар. Осы жексенбі Павлодар облысы бойынша саясаттағы жастардың көшбасшысы Санира Жусупова риясыз әңгімеде. Жіберіп алмаңыздар. Жүргізушілерге киім ұсынған костюмный мир әйелдер киімдерінің салоны. Павлодар облысында құс тұмауы анықталды. Тереңкөл ауданы Березовка ауылындағы бір жеке қосалқы шаруашылық карантинге жабылған. Қырылған және ауруға шалдыққан барлық құстың көзі жойылды. Сондай-ақ дезинсекциялық жұмыстар толығымен атқарылған. Тереңкөл ауданы Березовка ауылының тұрғыны жергілікті ветеринарлық бекетке жеке қосалқы шаруашылығында қаздардың қырылып жатқандығын айтып келген. Оқиға орнына жеткен мамандар құстардан қан сынамаларын алып бірден ветеринария бойынша ұлттық референттік орталыққа жіберді. Нәтижесі жоғары патогендік құс тұмауын көрсеткен. Сегодня же областная республиканская. Сол күні Березовка ауылының жеке қосалқы шаруашылығын карантинге жабу шешімін қабылдадық. Айта кету керек, құстардың басым бөлігі қырылған үй карантинге жабылып отыр. Оған дейін 5 күн ішінде өрген құстарды жою жұмыстары жүргізілді. Ал бүгін республикалық эпизоотиялық жасақ тірі қанаттыларды жойып, аумақты залалсыздандырумен айналысты. Карантин 14 күнге созылады. Жеке қосалқы шаруашылық иесінің айтуынша құс тұмауын жабайы көгершіндер алып келуі мүмкін. Барлығы 260 бас жойылды. Оның ішінде 46-сы тауық, 104-ті қаз және 110 бас үйрек болған. Жойылған құстардың иесіне өтемақы төленеді. Өтемақы көлемі комиссия отырыс өтіп, бағалары анықталған кезде белгілі болады. Бұл шешімді арнайы комиссия шығарады. Айта кету керек, Березовка ауылында 85 үй жай бар, оның 36-сы үй құстарын өсірумен айналысады. Жергілікті әкімнің айтуынша, қан сынамалары олардан да алынды. Аида Драхова, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Аймақта көмір тапшылығы жоқ. Шенеуніктер әлеуметтік желілерде тараған шағымдарға осылай жауап берді. Айтуларынша мәселе болды, бірақ бүгінде оның шешімі табылған. Бизнес жаңалықтарында толығырақ. Соңғы уақытта әлеуметтік желілерде тұрғындар тарапынан қатты отын тапшылығына қатысты шағым көбейіп кетті. Айтуларынша көмірге кеткен жүк көліктер ұзын сонар кезекте тұрып бос қайтуда. Кен орындары маусымға дайын емес дейді. Алмай Кубен Вест жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры мұны жоққа шығарып отыр. Айтуынша соңғы күндері кен орнында кезекте тұрған көліктер болған, бірақ себеп басқа. Буквально неделю назад у нас. Бір апта бұрын жалпы нормадан артық қар жауды. Оның салдарынан карьерлік автожолдар жүруге жарамсыз болып қалды.
әлеуметтік желіде тараған бейне жазба сол күндер жазылған. Бұл жүйелі түрде орын алатын мәселе емес. Кеше кен орнына инспекциялық органдар мүшелері келіп, ешқандай кезектің жоқтығына көз жеткізді. Майкубен Вес күніне 130-ға жоқ жүк көлігін жібереді. Соңғы уақытта майкубелік қатты отынға деген сұраныс артқан. Коммуналдық тұрмыстық көмірді өткен жылғыдан 143%-ға артық босатады екен. Бүгінгі бағасы 7,5 мың теңге. Осы ретте жергілікті билік тұрғындарға қыстың қамын жазда ойлау қажет екенін еске салып отыр. Халық қатты отынмен ертерек қамданса, көмір сататын орындарда тапшылық болмайды дейді. Аида Драхова, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Индира Сапко тек бір ай ғана көп балалы ана ретінде жәрдемақы алып үлгерген. Айтуынша, шілде айында 4-ші баласын босанған. Ал тамызда үлкен қызы 18-ге толыпты. Алайда қызы қазір студент болғанына қарамастан мемлекеттен жәрдемақы төлемей қойған. Көп балалы аналарда егер үлкен баласы оқыса және оқитыны жөнінде анықтама келсе, 23 жасқа дейін жәрдемақы төленеді. Алайда маған ақша төленбейтіндігі анықталды. Әйелдің айтуынша үлкен қызы туған емес, болғандықтан мемлекет жәрдемақы төлеуден бас тартқан. Әйтсе де, мен оны әлі де бағыттағы оқуын төлеп жатырмын ғой дейді Индира Сапко. Ал еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитеті департаментінде заң бойынша шынымен де жәрдемақы төленбейтінін айтты. Себебі қамқоршы тек 18 жасқа дейін ғана қарастырылған. Дегенмен де Индира Сапконың қызына басқа жәрдемақы төлене береді. Бұл кісінің қызы кәмелет жасқа толғандықтан ол халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, банкта есеп шот ашып, өтініш жазып, оқу орнынан анықтама келіп, асыраушысынан айырылғаны бойынша жәрдемақы ала алады. Индираның қамқорлығындағы қыз оқу бітіргенше аталмыш төлемді ала алады. Тек құжатын жаңартса жеткілікті. Ал шенеуніктер қоз кеткен ауылының тұрғынына басқа ештеңемен көмектесе алмайтынын айтты. Бекбол Мырзахан, Бибінұр Хамитқызы, Валерий Павлов, Ербес телекомпаниясы. ERG құрамындағы Қазхром трансұлттық компаниясы Ақсу ферроқорытпа зауытының қызметкерлері жасылдандыру мәселесіне ерекше көңіл бөліп отбасылармен қалалық жастар саябағында 100 қарағай және балалар лагері аумағында 600 көшет отырғызды. Жыл сайынғы жасыл Қазхром науқанын биыл тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнаған игі шараның басы қасында болған тілшіміз баяндайды. Шараның мақсаты кәсіпорынның табиғатты қорғау бағдарламасын жүзеге асыра отырып, қоршаған ортаны көгалдандыру. Акцияға қатысушылар қатарында Ақсу ферроқорытпа зауытында бірнеше жыл бойы жұмыс істеп келе жатқан жастар басым. Отбасымен бірге көңіл көтеріп отырғызған ағаш қасында естелік суретке де түсті. Зауыт қызметкерлері саябаққа 100 қарағай отырғызды. Жасыл Қазхром акциясы өте өзімізге жақсы, біздің жақсы бастама. Осында жастар да, отбасымен де, балалармен де ағаш отырғызып жатыр. Бұл негізі ойлаймын, қаланың көркеюіне, адамның кішкентай баланың тәрбиелеуіне жақсы бастама. Әрдайым табиғатты қорғау мақсатында көптеген акциялар болуда. Әрдайым қаланың көркеюіне өз үлесімізді қосамыз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев елдегі көрікті жерлердің жыл өткен сайын жұтаңданып бара жатқанына алаңдап, таза табиғат жобасын жүзеге асыруды ұсынып, бастама аясында экологиялық шаралар металлургтер шаһарында ерекше назарда. Ақсу ферроқорытпа зауыты қызметкерлері дәстүрлі жасыл Қазхром науқанын биыл ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арнап, алда бұл бағытта жұмыстарын жалғастырмақ. Алдағы 5 жылда Ақсу қаласы мен ферроқорытпа зауытының санитарлық қорғау аумағында 2025 жылға дейін 50 мыңнан астам ағаш отырғызу жоспарлануда. Қазір қала әкімдігімен үлкен ауқымды жер бөлігін нақтылау жүргізілуде. Ақсу ферроқорытпа зауыты табиғатты қорғау бағдарламасы аясында биыл көптеген шараларды жоспарлап, оның басым бөлігі жүзеге асырылып отыр. Жыл соңына дейін қала мен Ақсу ферроқорытпа зауытының арасындағы жол бойында 1000 көшет отырғызылады. Ағашты кейін баптап өсуін қадағалау аса маңызды дейді өндіріс қызметкерлері. Сондықтан Ақсуда жасыл желектермен көркейту науқаны міндетті түрде жалғасын табады. Тархан Бекишев, Серік Қонақбаев, Ербис телекомпаниясы. Екібастұзда науқас зейнеткерді тұншықтырып бар жиған ұрлап кеткен ер адам сотталды. Ал Ақсу тұрғындары көшеде бесік арбамен жүру мүмкін емес деп шағымдануда. Осы және өзге тақырыптар әлеуметтік желіде кең талқыға салынды. Арнайы айдарымызда тарқатамыз. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Мой Павлодар мобильді қосымшасы. Қала тұрғындарының өмірі бір қолданбада.
Екібастұзда науқас 76 жасар әйелді тұншықтырып бар жиғанын ұрлап кеткен ер адам сотталды. 39 жасар қаскүнем ауыр сырқаттың салдарынан жүре алмай үнемі төсекте жататынын пайдаланып оны пышақпен қорқытып ақша талап еткен. Ұрққан әйел жастықтың астынан 110 мың теңге жинаған ақшасын және ұялы телефонын берген. Ер адам аталған қылмыс үшін Екібастұз сотымен 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Кемпірге ғана шамаш етеді ма? Оңбаған сол керек. Аумақтық табиғатты қорғау инспекциясы Ертіс орманы табиғат резерватында Ғабдул-Уахид Хазірет кесенесі маңында 9 текше метр көлемінде қарағайлардың кесілгендігін анықтады. Арам пиғылдарының ізін құммен жауып, қылмысты жасырғысы келген. Полиция іздестіру жұмыстарына көшсе, орман аумағындағы қауіпсіздікке жауапты қызметкерлерге тәртіптік шаралар қолданады дейді инспекцияның ресми парақшасында. Қысқа дайындық деп осын айт. Кесіп әкететіндері тапса жақсы ғой, әйтпесе отынға деп сатып жіберген шығар алыс өңірлерге. Ал мына бейне Ақсу қаласының әлеуметтік желі парақшаларында жарияланды. Тұрғынның айтуынша халыққа қызмет көрсету орталығы маңын батпақ басқандықтан бесік арбамен өту мүмкін емес. Біз міне соның жақтан келе жатырмыз. Әнжерге дейін ғана жол түсірілген, мына жерде жол жоқ. А мы в колясках, не пройти, везде слякоть. Вон до Цудова. Арғылай уже жол жоқ, на жерін бәрі стройка. Вот как нам идти вообще? Дети в школу вот в остановку не может тоже выйти. Күзде сосын көктемде батпақ басқан қалада коляскамен жүріп қажет емес, жол болса да бар дейді. Бұл аумақтағы өзекті мәселе, балаларды балабақшаға апарған кезде үлкендердің өзі батпақтан өте алмайды. Жаңбырлы күні мүлдем қиын. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Мой Павлодар мобильді қосымшасы. Қала тұрғындарының өмірі бір қолданбада. Павлодар қаласының барлық тұрғындары үшін енді көп функциялы қолданба қол жетімді. Ол арқылы кез келген адам қалалық қызметтерге шағым жолдап, өз қаласының түрленуіне ат салса алады. Немесе әкімнің қабылдауына жазылып, басқа да көптеген мүмкіндіктерге қол жеткізеді. Қолданбаны Google Play-ден және App Store-дан жүктей отыра, Айту қолданбасын іске қосып, Айту Apps салымының қоғам бөлімінен Менің Павлодарым қолданбасын таңдап, өзіңізге қажетті қызметті пайдалана аласыз. Менің Павлодарым. Қала бұрынғысынан жақын. Павлодарлық психикалық денсаулық орталығының 300-ге жуық науқасы палаталарында тонуда. Жылыту маусымы басталғанына қарамастан, мекеменің батареялары әлі күнге дейін жылынбапты. Мәселенің мән-жайы алдағы сюжетте. Павлодарлық облыстық психикалық денсаулық орталығында 440 адам жұмыс істейді, ауысым бойынша шығып отырады. Мекеме қызметкерлері мұндай жағдайда жұмыс істеу қиынға соғып жатқан жеткізді. Жағдай дегенде өзіңіз көріп тұрсыз, міне, іші суық, жұмыс істеуге ыңғайсыз. Міне, киімдеріміз көріңіз ғой қандай. Әлі еще пальто киіп аламыз. Қазір нетке жуып жатқанда бізге қиын, терлейміз. Сосын салқын ұстайды, ауырамыз, жөтелеміз. Міне, қиын болып тұр енді ол жағы. Мекеме науқастары да қиын жағдайда. Палаталарда электр жылытқыштардың барына қарамастан, температура 16 градустан аспайды. Түнде бөлмелері одан да салқын. Жаурап қалмас үшін қабаттап киініп бірнеше көрпе оранып жатады. Более 300-ге жуық науқас тұрақты түрде күндізгі стационарда ем алады. Оларды түрлі жағдайға байланысты үйге жібере алмаймыз. Кейбіреулері ауданнан келді. Мұндай суық палаталарда жатуға мәжбүр. Түнде үйге тек балаларды жібере алады. Оның өзінде 15 науқас палатада жатуға мәжбүр. Психикалық денсаулық орталығының батареялары жылыту маусымы басталғалы ысымаған. Бүгін қалалық әкімдікте жағдайға түсініктеме берді. Аталмыш аудан арқылы жаңадан салынған 42-ші жылу магистралі өтеді. Бүгінгі таңда оның құрылысы толық аяқталып, іске қосылды. Өткен аптада жүйені суға толтыру жұмыстары жүргізілген болатын, қазір жүйе толығымен толтырылды. Ендігі кезекте жүйедегі айналымдағы судың жылуы және жылуға қосылған нысандардағы жылу бір қалыпқа келу үшін біршама уақыт қажет етеді. Мәселе жаңа жылу магистраліне байланысты. Жүйе суға толғанша уақыт қажет. Сюжет эфирге дайын болғанша психикалық диспансердің бір корпусына жылуды бере бастады. Қалған батареяларда ыси бастады. Айдымханбет Айғожа, Сейір Қонақбаев, Ербис телекомпаниясы. Күн ерте батады, ал жарықтандырылмаған аулалар бойынша шағым көп түсуде. Мәселен, Катаев 11 бөлшек 1 мекенжайында кешкі уақытта тас қараңғы дейді жергілікті тұрғындар. Ал Ақсу мен Павлодарда көрермендер көлік жүргізушілеріне жол қозғалысы ережелерін сақтау қажеттігі туралы еске салады.
мобильді қосымшаға көз жүгіртсек. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны. Күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Вот посмотрите, как работают Павлодарская КСК «Спектр-1». Прорвало горячую воду. Уже на протяжении полтора часа пытаемся вызвать коммунальные службы. Полный игнор. Уже не знаем, уже куда обращаться. Уже в платную звонили. Вот так вот работает КСК. Новый прорыв. Возле Квазара, где магазин «Апорт». Поставил машину напротив пешеходной дорожки. Мэри 19 во дворе. Принимайте меры. Город Аксу, улица Ауазова, дом 71. Машина постоянно перекрывает пешеходный тротуар, по которому ведут детей детские сады и школу. На замечание водитель не реагирует. Прошу принять меры. Катаев 11-1. Ни один фонарь уже третий год не горит. Примите меры, сделайте. Тут вообще ноги можно переломать. Темень несусветная. Катаев 11-1, Катаев 11-2. Или пускай совсем их поубирают. Вон стоят вообще темень. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны. Күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ жаңа түсіміне шақырады. Сіздерге біз басшы әлемдік аяқ киімінің ерекшелік жинақтама сұраптамасын жинадық. Марка, Тотс, Каприз, Ригер, Яна, Баден, Ральф, Рингер тағы да басқалар. Осындай таңдаумен сіздер әр жағдайға аяқ киімді оңай таңдап аласыз. Егер де білмесеңіз сізге не керек, онда бізге келіңіз, бізде ол бар. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ Лермонтов көшесі 104. Бүгін ауған соғысына қатысқандар тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған автожарысты бастады. Ардагерлер облысымызды аралап, Ауғанстан елінде ерлікпен қаза тапқан жауынгерлерді еске алмақ. Шара 4 күнге созылады деп жоспарланған. Автожарыстың бастамасына тілшіміз қатысып қайтты. Бүгін автожарыс қатысушылары шараны ауған соғысы жылдары қаза болған интернационалист жауынгерлерді еске алып, гүлшоқтарын қоюдан бастады. Кейін көк туымызды желбіретіп, облыс орталығының Ақтоғай ауданына аттанды. Айтуларынша, аймағымыздағы барлық қала мен аудандарды аралап, Ақсу қаласымен аяқтамақ. Павлодар облысының әр аудан, барлық ауданда боламыз. 4 күн болады. Бұл шара 4 күнге созылады. Барлық жерге сол жаңа ауған соғысы ескерткіштеріне, сол жерде қайтыс болған жігіттердің барып, сол гүлшоқтарын қойып, ауған жерінде қайтыс болған енді өзіміздің қарулы жолдастарымызды еске алу бұл бір жағынан. Ауған соғыс ардагерлерінің айтуынша автожарыс Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңындағы шаралардың бірі. Өңірімізде алғаш рет өткізілгенмен болашақта жалғасын табатынына сенімді. Арнагүл Исабекова, Серік Қонақбаев, Ербис телекомпаниясы. Бүгін қаламыздағы білім беру мекемесінің қабырғасында белгілі қоғам қайраткері аяулы ұстаз Зара Қожахметованың құрметіне ескерткіш тақта ашылды. Салтанатты шараға дара тұлғаның жақындары мен шәкірттері және өңіріміздің зиялы қауым өкілдері қатысты. Бекбол Мырзахан әңгімелейді. Мұсылман әйелдер лигасының алғашқы төрайымы әрі ардақты ұстаз Зара Қабдешқызы дәл осы Абай атындағы мектепте көптеген жылдар бойы оқушыларға тәлім берген. Сондай-ақ өзі де білім ұясынан түлеп ұшқан. Қоғам алдында сүбелі еңбек атқарған тұлға құрметіне бүгін арнайы тақта қойылды. Өзінің мінезіменен, жүріс-тұрысымен, қоғамдық өмірімен, ұстаздық өмірімен барлығымызға үлгі болған ана. Сондықтан бүгін сол кісінің құрметіне осы тақта ашылып жатыр. Себебі біз ешқашанда ол кісіні ұмыталмаймыз. Ол кісі ұмытқызбайды. Себебі ол кісінің тастап кеткен жолы, ол кісінің ізгі дара жолында біз әрғартай өзіміздің жолымызды салып жатырмыз. Әйелдер қоғамының бірінші анасы,
осы Зара Қабдешқысы. Сонымен қатар, Зара Қожахметованың құрметіне өткізілген олимпиада жеңімпаздары марапатталды. Зияткерлер лағатты ұстаз сабақ берген пән география бойынша бақ сынаған. Үздіктерге бағалы сыйлықтар табысталды. Бекбол Мырзахан, Максим Носков, Дербес телекомпаниясы. Көркем сурет мекемесінің «Маленькая страна» изо-студиясы 25 жылдық мерейтойын атап өтті. Бұл ретте кішкентай қылқалам шеберлерінің 50-ге тарта жұмысы көркем сурет музейінен орын тепті. Ерекше көрме туралы сюжетті назарларыңызға ұсынамыз. Көремеге қойылған жұмыстардың ең кішкентай авторы небәрі 4 жаста. «Маленькая страна» студиясы 25 жыл бойы балақайларды шеберлікке үйретіп келеді. Бүгінгі шараға қордағы ең таңдаулы туындылар ұсынылған. Тақырыпта орындалған техникада саналуан. На протяжении всех этих лет. Осы жылдар аралығында изо-студия жұмысы қарқын алып келеді. Қатысушылар санында айтарлықтай көп. Біз өз кезегімізде балаларға барынша қолайлы жағдай жасаудамыз. Үйірмеге 4-тен 10 жас аралығындағы балалар қатысады. Әр туынды олардың осы әлемге көз қарасын ішкі жан дүниесінен сыр шертеді. Бүгінде изо-студия 400-ге жуық баланы шеберлікке баулуда. Ал таң-тамаша суреттерді көремендеушілерге музей есігі ашық. Бекбол Мырзахан, Валерий Павлов, Ербес телекомпаниясы. Рината Султанова Қазақстан чемпионатының абсолюті женімпаз атанды. Елордада тректегі велоспорттан республикалық жарыс мәресіне жетті. Ебенур аруымыз 4 алтын медальге е болды. Топтық айналмалы. Жеке және скреш тәртіптемесінің үздігі атанды. Алдаспор жаңалықтары. Жүргізушілерге киім сұнған Ламберти ерлер киім салоны. Эвим дүкенінде тауарды жою науқаны. Барлығына 30-дан 70%-ға дейін жеңілдіктер. Жиһаз, тоқма, әшекейлер, ас үй мен ванныға арналған тауарлар мен тағы басқалары. Үздік баға бойынша тауарларды сатып алуға асығыңызда. Лермонтов көшесі 106, Эвим дүкені. Спорт жаналықтарының демеушісі Байтерек Интертрейд компаниясы Салиха Голд сауда маркасымен Пакистан, Кения және Ташкент жасыл және қара шайларының жаңа топтамасын ұсынады. Мама, чай. Осы Салиха жүгіртіп шаршатты ғой мені. Дәмді шай. Салиха Голд шайы әр түйіршігінде сіз хош иісті, қанық және жұмсақ дәмді сезесіз. Салиха Голд сауда маркасының өнімдерін қала дүкендері мен супермаркеттерден сұраңыздар, немесе келесі мекен жай бойынша жүгінуге болады. Павлодар қаласы Естай көшесі 136/1. Байтерек Интертрейд компаниясы телефондары 8-776-512-54-34, 8-747-253-48-80. Павлодарлық жұлдыз футбол орталығының қыздары Қазақстан чемпионатының финалдық кезеңіне аттанып, сырт алаңда алғашқы матчтарын өткізді. Кіші топта тобылдан 0-1 есебімен жеңілсе, ересектер тобы Астананы 2-1 есебімен тізе бүктірді. Ал Павлодарда бой жеткендер арасындағы облыс чемпионатының іріктеу кезеңі аяқталды. Ұлттық мектеп лигасы іріктеу кезең аясында қаламызда футболдан облыстық жарыс өткізіп, қыздар арасында үздіктер сұрыпталды. Жарысқа жоғары сынып оқушыларынан жиналған командалар қатысты. Қала мен аудан командалар қатысып жатыр. 5 команда. Ойындар өте қызықты өтіп жатыр. Сол осы жарыстар бізде республикалық жарысқа шығатын командалар. Спорт кешеніне өте үлкен рахмет. Искусственный мында поляда ойнап жатырмыз, өте керемет поле, қыздар да, жаттықтырушылар да өте бай айтқан кезде, жақсы жағынан айтып жатыр. Жарыс нәтижесі бойынша нөмірі 4-ші мектептің қыздар командасы республикалық жарысқа жолдама алды. 2-ші орынға Успен ауданындағы Қаратай ауылы мектебінің командасы қол жеткізді. Барлық жүлдегерлер облыстық білім беру басқармасының дене шынықтыру өңірлік ғылыми тәжірибелік орталығының кубоктары және медальдермен марапатталды.
спорт саласындағы жан басына шаққандағы қаржыландыру бағдарламасы алғашқы жетістіктермен қуантуда. Бастама арқасында тегін үйірмелерге бара бастаған балалар шағын футболдан өткен алғашқы жарысқа қатысты. Балдарлық футбол манежінде өткен жарысқа 100-ге жуық жас спортшы жиналды. Көбісі үшін бұл алғашқы әрі жарыс. Балалар биылдан бастап тегін үйірмелерге қатысып, қысқа мерзім ішінде үйренгенін көрсету сәті түсті. Аталмыш жарысқа жан басына шаққандағы қаржыландыру бағдарламасына қатысқан футбол мектептері мен клубтары қатысты. Показываем наглядно то, что бағдарлама арқасында екі айдың ішінде қандай жұмыс жасалғандығын көрсету үшін маңызды жарыс. Турнир өткізіледі деп, балалар жаттығып, алғашқы қадам жасап жатыр. Оған қоса ата-аналарға тегін қызмет жасайтын клубтар көрсетіледі. Өздері қарап, қай жерге балаларын бергісі келетіндерін таңдайды. Әрине, жекеменші клубтарға тәжірибесі көбірек балалар келіп, осындай жарыста шеберліктері байқалады. Бірақ бұл жаңадан бастаушыларды көбірек жұмыс жасауға ынталандырады, дейді бапкерлер. Спортта аяушылыққа жол жоқ, ал жоғары жетістікке жету үшін көп жұмыс жасау керек. Футбол сапасын арттыруда бәсеке тек оң әсер ете алады. Мен сол жақ қапталдағы қорғаушымын, командамыз жаман емес, ақырында өзара байланыс орнатып келеміз. Өкінішке орай жеңілдік, бірақ соңына дейін күресу керек екен жақсы түсіндік. Бұндай жарыстарда міне шыңдалады, жеңістеріміз әл алды. Жарыс қорытындысы бойынша Павлодар балалар клубы финалда екібастұздық Сан-Лин командасымен бақ сынасып, алаң қожайындары 4-0 нәтижесімен чемпион атанды. Ал үшінші орынға лидер футбол клубы қол жеткізді. Бұдан бөлек турнирге қатысқан Кирилл Крисин, Әмір Хайыржанов, Даниэль Масленников және Тамерлан Әбдікарымов жекелей сыйлықтарға ие болды. Павлодарда жауынгерлік самбодан облыс чемпионатының медальдері ойнатылды. Жеңімпаздарға республикалық додаға жолдама табысталды. Дүбірлі доданың әрбір жекпе-жегі тартысты өтті. Жауынгерлердің ешқайсысы жеңіл берілгісі келмеді. Кілемге кәсіби спортшылардан бөлек, басқа да жекпе-жек түрлерінің өкілдері шықты. Файтерлердің арасында атлеттер де табылды. Солардың бірі Герман Ефремов. Боевой самбо считается. Жауынгерлік самбо ең қызықты спорт түрлерінің бірі. Біздің басты мақсатымыз медальге ие болып, ел чемпионатында аймақтың намысын қорғап, халықаралық деңгейге шығу. Әділ Тілектесов өз жекпе-жектерін әдемі аяқтады. Жауынгер алдына үлкен міндет қоюда. Алтынға қол жеткізу үшін барлық қарсыластарын нокаутпен жеңе білді. Вот у меня последний год остался. 23 жасқа дейінгі ел құрамасына ліге аламын. Бұл жолы Қазақстан чемпионатына шыққым келеді. Өз басым мектепте мұғаліммін. Жаттығумен тақылеттес дайындалып жүрмін. Әрбір қатысушы өз қарсыласын партерге жіберіп 4 ұпай еншілегісі келді. Жалпы 8 балды еншілеген жеңіске жетеді. Үздіктер ел чемпионатына барады. Спорт жаңалықтарының демеушісі Бәйтерек Интертрейд компаниясы Салиха Голд сауда маркасымен. Кез келген талғамға сай керемет шай. Бүгінге осы барлық өзекті жаңалықтарды iribis.tv.kz сайтынан тамашалай аласыздар. Әлеуметтік желідегі парақшаларымызға да жазылуды ұмытпаңыздар. Аман сау болайық. Спорт жаңалықтарының демеушісі Бәйтерек Интертрейд компаниясы Салиха Голд сауда маркасымен. Пакистан, Кения және Ташкент жасыл және қара шайларының жаңа топтамасын ұсынады.